Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Сіздер мен Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжінің информатика пәнінің оқытушысы Мұсаев Қуат Қалымжанұлы. Сабағымызға көшпес бұрын барлығымыз мына суретке назар аударайықшы. Суретте не көріп тұрсыз? Қандай ой келді? Иә, балалар, дұрыс айтасыздар. Бейне құру, бейне монтаж бен фильм жасау, бейне ролик жасауға арналған бағдарламалар үйдегі компьютермен сапалы бейне материал жасауға мүмкіндік береді. Ендеше бүгінгі біздің сабағымыз тақырыбы бейнемен жұмыс істеу бағдарламалары. Бөлім ақпараттық нысандарды құру және түрлендіру. Оқу мақсаты: бағдарламалар мен жұмыс істеу мүмкіндіктерін салыстыру, оқыту нәтижелері, бейне контентін құру, бағалау критерийлері, бейне түсірілім мен бейне монтаждың негізгі принциптерін атайды, бейнемен жұмыс істеу үшін бағдарламаларды қолданады, бейне клиптерді монтаждайды. Сабағымызды ары қарай жалғастыру үшін сіздермен мына бейне роликке назар аударайық. Видеоны жасау және өңдеуге арналған бағдарламалар. Бейнені жасау және өңдеуге арналған бағдарламалар. Бейнеролик жасауға арналған бағдарламалар үйдегі компьютермен сапалы бейне материал жасауға мүмкіндік береді. Бейне сапасының деңгейі оны жасаушы адамның тәжірибесіне байланысты. Дегенмен, біраз уақытын бөлуге дайын болған әр бір адам тартымды бейнероликтерді жасай алады. Осы сабақта Windows Movie Maker, Virtual DAV, Sony Vegas Pro, Adobe Premiere сияқты бағдарламаларды қысқаша қарастырып көреміз. Windows Movie Maker – уақытпен тексерілген әрі пайдалы бейнемонтаж бағдарламасы. Vista мен Windows 7 пайдаланушылары оны Microsoft сайтынан тегін көшіріп ала алады. Қосымша жаңадан үйренушілерге арналған және үйде қолдану үшін сыныпты редактор болып табылады. Виртуалда бейнені монтаждауға арналған бірегей бағдарлама. Қосымша Windows операциялық жүйелерінің барлық нұсқаларымен жұмыс істейді. Және бейне жасауға арналған тегін бағдарлама болып табылады. Утилиттің бірегейлігіне жұмыс жылдамдығының аса жоғары болуы және қосымшаның негізгі бөлігіндегі төмен деңгейлі код арқасында қол жеткізілген орталық процессордың аз жүктемесі себеп болды. Ал Sony Vegas Pro кәсіби бейне редакторлардың бір өкілін телеарнада бейнені монтаждаушылар, веб-сайт жасаушылар, сол сияқты қысқа метражды фильмдер мен топтамалар шығарумен айналысатындар пайдаланады. Premiere Pro бағдарламасы фильм жасаудың барлық құралдарын ұсынады. Түсірілген материалды бейнекамерадан компьютердің қатты дискіне көшіруден бастап, кейіннен барлық тасымалдаушыға жазуға болатын кез келген форматтағы бейнефайлды құру, электронды пошта арқылы жіберіп, немесе ғаламтор желісіндегі беттерге орналастыруға дейін. Premiere Pro бағдарламасының ерекшелігі қалта компьютері немесе ұялы телефон секілді ұялы байланыс құралдарына арнап бейне құру мүмкіндігі болып табылады. Бейнероликтегі аталып өткен бағдарламалар: Windows Movie Maker, негізгі жұмыс терезесі, жұмыс интерфейсі, Adobe Premiere Pro, бұл жұмыс жасау терезесі, яғни монтаждау лентасы дейміз,
Sony Vegas Pro, Каспи мамандарға, яғни фильм жасауға, үлкен қысқа метражды фильмдер жасауға арналған кәсіби бағдарламалардың бірі. Және де Virtual Dub. Бұл өте оңай қарапайым бағдарламалардың бірі болып табылады. Сіздерге мынадай тапсырма. Берілген сілтеме бойынша Blimland KZ сайтына кіріп, келесі тапсырмаларды орындайсыздар. Blimland сайтына кіргеннен кейін сіздерге бірнеше жаттығулар беріледі. Мысалы, виртуалды бейнені монтаждауға арналған бірегей бағдарлама, қосымша, қайсысы сәйкес келеді, бірін басып, тексеру тетігін басасыздар. Келесі екінші жаттығу. Дұрыс немесе бұрыс жауапты таңдаңыз. Бейнероликтер құруға арналған бағдарламалар өз ноутбугыңызде сапалы бейне материал құруға мүмкіндік береді. Дұрыс немесе бұрыс нұсқасын таңдайсыздар. Және де тексеру тетігін басамыз. Жаттығу номер 3. Яшықтардағы сөздерді тартып, әкелу арқылы яшықтардағы сөздерді тартып әкелу арқылы бос жерлерді толтырыңыз. Мысалы, қосымшаның негізгі қызметі бейнелік желіде форматтарды кодтау. Сәйкес сөйлемді әкеліп бос яшыққа қоямыз. Барлық яшықтарын толтырып болғаннан кейін тиісті сөздерді тексеру тетігін басамыз. Соңынан тест жұмысын орындаймыз. Бір ғана жауап дұрыс, біреуін таңдағаннан кейін міндетті түрде келесі батырмасын басамыз. Жаттығу тапсырмаларын орындап болсақ, ендігі кезекте балалар үй тапсырмасына келіп жеттік. Үй тапсырмасының тапсырмаларын сіздермен таныстыра кетейін. Үй тапсырмасы бойынша кесте берілген, кестенің бірінші бағанында, яғни екінші бағанында, екінші бағанында бағдарлама аты берілген. Бұл бағдарламаларға қысқаша сипаттама YouTube каналында жүктелген. Осы YouTube каналындағы бағдарламаларға шолу жасап, сіздер айырмашылығын, ұқсастығын, ерекшеліктерін дәптерге сызып, осы тапсырманы орындайсыздар. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.